Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі тақырыбымыз еңбек нарығын және жұмыспен қамтуды мемлекеттік реттеу. Қарастыратын сұрақтарымыз еңбек нарығын және жұмыспен қамтуды мемлекеттік реттеу, халықты жұмыспен қамту саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі қағидаттары мен бағыттары. Екінші сұрақ еңбек ресурстарын дамыту орталығы және оның атқаратын қызметі. Үшінші сұрақ жұмыссыздықтан әлеуметтік қорғау шаралары. Бірінші сұрақты бастайтын болсақ, халықты жұмыспен қамту саласындағы мемлекеттік саясат бұл толық, өнімді және еркін таңдап алынған жұмыспен қамтуды қамтамасыз етуге бағытталған. Яғни ол бірінші жұмыс күшін дамыту, оның ұтқырлығын арттыру. Екінші ұлтына, жынысына, жасына, әлеуметтік жағдайына, саяси ұстанымына, дінге деген көзқарасына және кез келген өзге жағдайларға қарамастан еңбек ету бостандығын және қызмет ету мен кәсіп түрлерін еркін таңдау құқығын іске асырудың тең мүмкіндіктерін қамтамасыз етуге бағытталған. Үшіншіден, азаматтардың еңбек және кәсіпкерлік бастамашылығын қолдауға, олардың өндірістік шығармашылық еңбекке қабілетін дамытуға жәрдемдесуге бағытталған. Төртіншіден, еңбек нарығының қажеттіліктеріне және оның даму болашағына сәйкес кадрларды даярлауға, білім беру жүйесін бағдарлауға бағытталған. Бесіншіден, жұмыс іздеуде қиындық көріп жүрген адамдарды жұмыспен қамтуға ықпал ететін іс-шараларды жүзеге асыруға бағытталған. Алтыншыдан, жаппай жұмыссыздықтың алдын алу және ұзаққа созылған жұмыссыздықты қысқарту бойынша шараларды, яғни жүргізуге бағытталған. Жалпы жұмыспен қамтылған адамдар бұлар кімдер? Бұлар жалдамалы жұмыскерлер, сондай-ақ ақы төленетін өзге де жұмысы бар адамдар. Екіншіден, бұлар дара кәсіпкерлер, жеке практикамен айналысатын адамдар, тәуелсіз жұмыскерлер. Сонымен қатар, бұлар азаматтық құқықтық сипаттағы шарт бойынша қызметті жүзеге асыратын, жалдамалы жұмыскерлерге жатпайтын жеке тұлғалар. Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне, басқа да әскерлер мен әскери құрылымдарында құқық қорғау және арнаулы мемлекеттік органдарда қызмет етіп жүргендер. Сонымен қатар, бұлардың қатарына шаруашылық серіктестіктерінің құрылтайшылары, яғни қатысушылары, акционерлік қоғамдарының құрылтайшылары, акционерлері, қатысушылары, сондай-ақ өндірістік кооперативтердің мүшелері болып табылатын жеке тұлғалар, бұлардың барлығы да жұмыспен қамтылған адамдар деген түсінікке толығынан, яғни жатады. Жалпы Қазақстан Республикасының үкіметі тарапынан жүргізілетін жұмыспен қамту бойынша шаралар бұлар төмендегілерді қамтиды. Біріншіден, бұл халықты жұмыспен қамту саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарын әзірлейді және олардың жүзеге асыруын ұйымдастырады. Сонымен қатар, халықты жұмыспен қамту мәселелері бойынша жергілікті атқарушы органдарды еңбек ресурстарын дамыту орталығын үйлестіруді жүзеге асырады. Халықты жұмыспен қамту саласындағы мемлекеттік саясатты іске асырады. Кәсіптік оқытуды ұйымдастыру және қаржыландыру тәртібін әзірлейді және бекітеді. Әлеуметтік еңбек саласының бірыңғай ақпараттық жүйесін қалыптастыруды қамтамасыз етеді. Кәсіпкерлік бастамашылыққа жәрдемдесу бойынша шараларды ұйымдастыру және қаржыландыру тәртібін әзірлейді және бекітеді. Яғни бұлардың барлығы да мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан жүргізіліп отқан халықты жұмыспен қамту бойынша шаралары болып табылады. Сонымен қатар, еңбек ресурстарын дамыту орталықтары бар, біздің облыста да бар, аудандарда да бар, жалпы республика бойынша бұл орталықтардың барлығы да дерлік, яғни негізгі мақсаты бұл еңбек ресурстарын, яғни дамыту бойынша негізгі мақсат бұл ең бірінші халықты жұмыспен қамтамасыз ету. Бұл еңбек ресурстарын дамыту орталықтары еңбек нарығын реттеу,
және жұмыспен қамтуға жәрдемдесудің белсенді шараларын іске асыру жөніндегі мемлекеттік саясатты, ақпараттық және талдамалық қолдауды, халықты жұмыспен қамту мәселелері жөніндегі жергілікті органдар мен халықты жұмыспен қамту орталықтарын әдіснамалық қолдауды қамтамасыз ететін Қазақстан Республикасы үкіметінің шешімі бойынша құрылған заңды тұлға болып табылады. Халықты жұмыспен қамту орталығы орталық ақпарат аппараттан, яғни оған облыстық, қалалық еңбек биржаларын жұмыспен қамту орталықтары, жұмыспен қамтылмаған халықты кәсіптік даярлауға және кәсіптік бағдар беру орталықтары, қалалық, аудандық жұмыспен қамту орталықтары, еңбек биржалары, еңбек және жұмыспен қамту басқармасы құрылымдық бөлімшелеріне қызметіне басшылықты және үйлестіруді жүзеге асырады. Еңбек және жұмыспен қамту және еңбекті қорғау жөніндегі бөлімдер бар, көші-қон қызметтері бар. Бұлардың барлығы да жалпы еңбек ресурстарын дамыту орталықтарының жұмыстарын үйлестіріп, яғни соның жұмысын басқарып реттеп отыратын ұйымдар. Еңбек және жұмыспен қамту бөлімі өз құзыреті шегінде еңбек ақы төлеу саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыру, оны жетілдірудің бағыттары туралы өңірлік, салалық және басқа да коэффициенттердің нақты шамалары туралы ұсыныстар дайындап белгілеп беріп отырады. Яғни еңбек ресурстарын дамыту орталығының халықты жұмыспен қамтудағы үлесі, яғни өте жоғары деп айтуымызға болады. Сонымен қатар жергілікті жерлердегі жұмыспен қамту проблемаларын шешу жөніндегі негізгі жүктеме бұл облыстық жұмыспен қамту орталықтарына жүктеледі. Олар Қазақстан Республикасы еңбек және халықты жұмыспен қамту қорғау министрлігінің жұмыспен қамту департаментіне тікелей бағынышты болып табылады. Бағынышты облыстық жұмыспен қамту орталығы еңбек биржасы жұмыспен қамту орталықтарының қызметі негізінен қандай бағытта жүзеге асырылады? Яғни біріншіден қызметтің барлық бағыттары бойынша облыстық жұмыспен қамту қызметінің үйлестіру, қалалық және аудандық жұмыспен қамту орталықтарына әдістемелік және практикалық көмек көрсетуді жүзеге асырады. Өңірлердің әлеуметтік-экономикалық өзгерістеріне, жұмыспен қамту қызметіне жүгінген жұмыссыздардың кәсіби құрылымының, яғни бос жұмыс орындарына сәйкестігіне талдау жүргізеді, теңгерімсіздік себептерін анықтайды және еңбек нарығын реттеу жөніндегі жедел шараларды қабылдауды жүзеге асырады. Сонымен қатар олар халықты жұмыспен қамту бағдарламасының орындалуын талдау жасайды және жаппай және ұзақ мерзімді жұмыссыздықты қысқарту үшін өткізетін шараларды жүзеге асыру бойынша қабылдаулар жүргізеді. Облыста ақылы қоғамдық жұмыстарды құруды ұйымдастырады. Азаматтарды ерікті түрде өткізу бағдарламасы шеңберінде еңбек ресурстарын аумақтық қайта бөлуді ұйымдастыру және шетелдік жұмыс күшін әкетуді бақылауды ұйымдастырады. Сонымен қатар еңбек нарығында жұмыс күшіне сұраныс пен ұсынысты есепке алудың облыстық автоматтандырылған анықтамалы ақпараттық жүйелерін құруды жүзеге асыратын болып табылады. Яғни осы жұмыстардың барлығы дерлік біздің елімізде қазіргі уақытта өз деңгейінде жүргізіліп отырған шаралардың бірі болып табылады. Сонымен бұл жерде айтып кететініміз, жұмыспен қамту орталықтары қызметінің жалпы негізгі бағыттары бұл жұмыссыздарды тіркеу, бос орындарды тіркеу, жұмыссыздарды және жұмысқа алғысы келетін басқа да тұлғалардың жұмысқа орналасуына жағдай жасау, жұмыссыздарды кәсіби бағдарлау және кәсіби қайта даярлау, жәрдемақы төлеу, еңбек нарығының конъюнктурасын зерттеу және ол туралы ақпарат беріп отыруды осы жұмыспен қамту орталықтары реттеп үйлестіріп отырады. Енді осы жұмыссыздықты әлеуметтік қорғау бойынша қандай шаралар жүргізеді деген сұрақ туындауы мүмкін. Бұған яғни бұл жерде айтып кететініміз, жалпы әлеуметтік кәсіпті бағдарлау жұмыстар жүргізілуде қазіргі уақытта, еңбек делдалдығы жүзеге асырылады, жұмыспен қамтуға жәрдемдесуші белсенді шаралар қолданылады, жұмыссыздарға әлеуметтік көмек көрсетуді,
азаматтардың жекелеген санаттарын жұмысқа орналасу үшін квоталар белгілеуді көздейтін, жұмыссыздықтан әлеуметтік қорғау және халықты жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету шаралары әзірлеп отырады. Жұмыспен қамтуға жәрдемдесудің белсенді шаралары бұл қандай? Біріншіден кәсіпті оқытуға жібереді, азаматтардың және оралмандардың кәсіпкерлік бастамашылығына жәрдемдеседі, жастар практикасына жіберуді жүзеге асырады. Әлеуметтік кәсіптік бағдарлау қандай бағытта жүргізіледі? Яғни біріншіден бұл еңбек қызметі, еңбек нарығының жай күйі, меңгерген кәсібі, яғни мамандығы бойынша жұмысқа орналастыру және кәсіптік оқытудың, яғни кәсіптік оқытудан өтудің жақсы жағдайда өтуіне жағдай мүмкіндіктер жасайды. Адамның жеке психологиялық сипаттамасының, өмірлік жағдайлары ерекшеліктерінің, кәсіптік білімдерінің, дағдыларының, қызығушылықтарының, денсаулық жағдайының және еңбек нарығындағы қажеттіліктерінің негізінде жұмыс орны мен мамандық таңдауда кәсіби, яғни кеңес беруді жүзеге асырады. Сонымен қатар нақты мамандықтар түрлері мен лауазымдар үшін айқындалған біліктілік талаптарына адамдардың сәйкестігін белгілеу арқылы кәсіби іріктеуді қамтиды. Міне осы шараларды жүргізу арқасында біздің елімізде жұмыссыздық деген мәселе, яғни толығынан жойылып кетпесе де, бірақ жұмыссыздық мәселесінің тез арада шешілуіне, оның деңгейінің төмендеуіне, яғни осы шараларды жүзеге асыру арқылы біздер қол жеткіземіз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.